Йоу, бауырым, менің мастерской барбершопыма қош келдің. А, сен тақыр бас қылып осылай алып беру керек па? Қазір оның барлығын қатыратын боламыз. Ендеше, давай бастайық. Так, сенімен танысайық. Менің атым Рамазан, сенің атың кім болады? Так, шашың өсіп кетті ғой. Мынау сақал мұртыңды алмайсың ба? А? Ей. Ей! Ей, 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 ей. Ой, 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 ой. Короче, қалжың ғой, бауырым, қалжың. Менің мастерскоймен таныс, мінекей. Менде осындай нәрселер бар, шаш бояйтын очкилер бар дегендей. 10 жыл болды істеп жүргеніме. Аха, мына фенмен бетін күйдіріп жіберейін ба? Қалжың, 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 қалжың. Ойнап айтам, ойнап айтам. Так, в общем, неден бастасақ болады? А, сен очкиің маған ұнап тұр негізінде. Сен очкиің қазір жуып беремін жақсылап тұрып. Күте тұр. Қарамай тұра тұр. Аха, мынаны сыртта жасасақ қалай болады екен? Тряпка жоқ ше, бір өкініштісі. Только осындай пышақ болып тұр енді, амал жоқ. Так, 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 так. Қалай? Әдемі болды ма? Четко көріп қалғандай сияқты, иә? Так, в общем, қалай аламыз шашыңды? Лысый қылдырып па? Қазір алып береміз, осындай тура лысый қылдырып. Уайымдама. Бәрін четкий қылдыратын боламыз. Так, мынаны алайын ба, мынаны алайын ба? Жоқ, бұл емес. Осыны аламын ғой деймін, иә? Мынау қалай, пойдет па? Мынау енді лысыйға болмайды енді. Сәл пәл алады, осында көрініп тұрады. Бірақ енді сақалды осылай алған дұрыс сияқты ма, әлде көреміз, в общем. Шашың енді кәдімгідей өсіп кетті. Енді мен 10 жыл бойы барбершопта істегем. Дым андай сомнение болмасын маған. Жақсы аламын мен шашты. Лысый дегенде екінің бірі ала береді ғой енді. Мен просто қазір былай алып отқан себебім андай ғой, бауырым. Енді түсініп отырсаң. Просто ұнап, ұнайды да маған солай. Сөйтіп осылай алған ұнайды маған. Осылай кескен міне. Абай, ай, не істеме? Уайымдама, кесіп жібермеймін, кесіп жібермеймін. Міне, міне, міне. Асықпай ғой, асықпай, міне, міне осылай. Көрдің ба, қалай алып жатқанымды? Міне, тура фотодағындай болып қалды, көрдің ба? О, во, во, во. Ойбай, ой, ренжіме, қасында алып жүріппін ғой. Ой, у. Ренжіме, ренжіме, ренжіме. Главный, кесіп жіберіп жатқан жоқпын. Ұқыпты алып жатырмын, көрдің ба? О, мынандай прическа қалай? Қалай? Чё там? Әдемі болды ғой да? Или ұнамай ма? Ладно. Қазір жөндеп беремін жақсылап тұрып. Так. Қалай? Лысый болдың. Әдемі болып қалдың ба? Тура фотодағындай болды да? Феннің негізі көмегі жоқ та шығар саған. Бірақ сонда да енді істей салайық мына тарақпен де тоже. Енді просто қолым үйреніп қалғанда, сондайға лысыйларды көп ала бермейміз ғой біздер. Так. Чё там? Мынандай керек па? О, міне, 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 міне. Восстанавливающий крем деп аталады, спрей, в общем. В общем, восстановить етеді ғой, түсіндің ба? Сен жаңа бағана кірпігіңді алып жүрдің ғой. О, мына жағын жөндеп жіберейік. Кірпік деппін ғой, қас дегенім, ш, не деп кеттім мен? Ренжімеші, бауырым, мен сөзден авария болып жатырмын сәл пәл. Так, в общем, қалай, жалпы нормально болды ма? Чё там, жасылға негізі біртүрлі емес па? Негізі бір қара дұрыс еді, по идее. Жасыл цвет енді біртүрлі сияқты. Енді жарайды, өзің сұрап тұр екенсің. Вот, мінекей, дайын болды. Қалай, ұнады ма өзіне? Ұнаса болды, самое главное. Мына жаққа, короче, жүрек істеп берейік. Вуаля, дайын, короче. Негізі жүрек керек емес, бірақ в общем, сол, короче. Рахмет саған келгеніне менің мастерствома. Ұнады ма? Ұнаса болды онда, бауырым. Давай, келесіде көріскенше, в общем. Достар, менің каналымда ешқандай видеоларды жібере алмас үшін подписаться деген кнопканы басуды ұмытпаңыздар және де колокольчикті қосып қойыңыздар. Сол кезде менде жаңадан видео шыққан кезде сіздерге уведомление келетін болады. Сол кезде менің жаңа видеоларымды үзбей көре алатын боласыздар. Және де менің Рамазан Ромби, Рамазан KZ, Рома KZ, Рамазан Roblox деген каналдарыма тіркелуді ұмытпаңдар. В общем, достар, давайте міндетті түрде лайктарды басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. О, әпкешка, енді сіздікін аламыз ба? Так, сіздің шашыңызды қазір қатырып беремін ғой мен. Дым уайымдамаңыз, мына очкиіңізді шешіп жіберсеңіз, керек та емес қой негізінде. Так, в общем, шашты жасылға бояу керек та. Қасты қараға. Вуаля. Мінекей, мінекей, мінекей. Шет жақтары тоже қара екен. Вуаля, мінекей, мінекей. Қалай, көрдің ба? Сразу ғой біздікі, сразу әдеміленіп. Качественно ғой бізде. 5 звезда қойып кетсеңіз, зор болушы еді негізінде. 2ГИС-қа бір 30 жазып қойыңыз жақсылап тұрып. Мен дейтін 10 жылдан бері жұмыс істеп жатырмын негізінде. Так, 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 так. Енді төбесін, ну, короче, сенің шашыңды алып керек емес, просто так бояу керек қой да. А, қыздардың шашын алмайды ғой негізінде. Қыздар только андай шаш бояуға ғана келеді ғой, айтпақшы. Ұмытып кеттім ғой. Ұлдар ғой ол шашын алатын. Болады негізі. Қыздар шашын алатын. Бірақ сен маған дейін алып келген сияқтысың ғой. Негізі менен алсасын, дұрыс болушы еді, по идее. Так, енді қазір сен шашыңды жасылға бояп беретін болам. Үндемей отыр, үндемей. Қорқпа. Ол әшейін спрей. Уайымдамаса ештеңені. Қалай, әдемі болып жатыр ма? Менің ойымша, әдемі болып жатқан сияқты. Өзің қалағандай болып жатыр да. Вот көрдің ба, айттым ғой, менің 10 жылдан бері келе жатқан опытым бар деп. Так. Бойым жетпей қалды ғой. О, мінекей, мінекей. Мынау енді кейбір жерде де переходы онша емес болып жатыр, сәл пәл енді түсініспеушілікпен қарайсың все-таки. Оның даже 100 баллы бар, 100 звездасы бар мастерлер де істей алмайды дегендей ғой. Так, в общем, мына жақты сәл жөндеп жіберейін енді все-таки переход жағын. Так. Қалай? Нормально болып отыр ма? Енді астыңғы жағы сәл пәл жасыл болып қалыпты енді. Мына жақтарын жөндеп жібере салайын кішілен, жақсы, жақсылап. Негізі сен жібере салуға да болады, просто мен андай жақсы отзывтарға жұмыс істеймін да, содан кейін андай ғой. Как попало істемеймін да, короче, түсіндің ба? Қалай, әдемі болды ма? Үй, жаным сол. Әдемі болған сияқты да. Қарашы, тура фотодағындай болды да. В общем, давай, келесі көріскенше міндетті түрде лайк бас, қолдау жаса, иә ма? Ей, рахмет, рахмет. О, братан, сенікін қалай аламыз? Бойың дәу екен енді. Ал, қош келдің менің мастер сома. Так, сенің мұртыңды бояу керек. Алдымен мына аяғын бүйтіп алайын. Так, енді жасылды аламыз. Мұртыңды бояп жіберейін сенің. Так, сен бакенбардыңды алып тастау керек та, получается. Мұртыңды, сақалыңды боядық, бакенбардыңды қыру керек қой. Опа, қазір, сөйтіп тұр, тұр. Тіліп алмаймын, тіліп алмаймын. Не переживай деп қоясың ғой, короче. Көрдің ба, қалай аккуратно істеймін мен бәрін. Четкий қылдырып істеймін ғой, четкий қылдырып. Во, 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 во. Міне, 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 міне. Әдемі болды да. Так, шашыңды енді жасылға бояу керек та сен. А, сен шашын мына аяғын алып жүрмеймін ба, айтпақшы. Так, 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 так. Вуаля. Қалай, әдемі болды ма? Енді сәл қисық болып қалды енді, айып етпе. Енді болып тұрады ондай. Болып тұрады. Міне, міне, жөндеп беріп жатырмын нормально қылдырып. Так, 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 так. Көрдің ба, қалай кеспей жасаймын мен, әдемілеп тұрып. Аккуратно істеймін ғой, аккуратно. Қазір сен шашыңды бояп беріп, жақсылап тұрып, и болды. Сенікі негізі ең оңайлардың бірі ғой, білесің ба? Ең оңайлардың бірі. Не үшін сен жасылға бояп жатсың? Соны түсінбей тұрмын ше. Әй, байба, түрім бар вроде. Қара шашың болып еді. Неге жасылға бояп жатсың? Не клоун болайын деп жатсың ба, циркке вступать етіп? Соны айтшы, бауырым. Бір өкініштісі, сендер менімен бір сөйлеспейтіндерің жаман да, иә. Әйтпесе сөйлескендерінде кәдімгідей әңгімені жіберетін едім сендермен. Қарашы, әдемі болды ма? Әдемі болды да. Все, келесі көріскенше, бауырым. Міндетті түрде отзыв жазуды ұмытпа маған. Е, чё там, братка, саған чё? Қалай алу керек? Так, саған оранжевый шашты қалдыру керек. Қоңыр шашты, сенікі только мұртыңды, сақалыңды ғана ақ бояу керек па, немене бәле өзі? Қалай, қалай, ну? Сақалыңды сәл алу керек, походу, иә? А, шашыңды да алу керек. Иә, иә, міне, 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 міне. Түсінікті, түсінікті. Сәл пәл өсіп кетті ғой шашын. Төбесін алмаймыз да, получается. Төбесін алмаймыз. Тек қана астын ғана и сақалыңды ғана. Или сақалыңды алмаймыз ба? Жоқ, сақалы өсіп тұрған сияқты да вроде. Сақалын алу керек сәл пәл, походу. Так. О, енді нормально болды. Бәсе, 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 енді нормально болды. Так, все. Қалай, четко болып қалды ма? Енді бұны серый ға бояймыз да. Так. Қайсы серый мына екеуінің? А, екіншісі екен ғой. Все. Мен просто түсінбей қалдым да, мынау серый қайсысы екенін. О, мінекей, мінекей. А, не, шал болғың келді ма, братан? Неге серый ға бояп жатсың? Адамдар қараға бояп жатса, сен болса. Е, сенікі хотя бы нормально ғой, басқа біреулер жасылға бояп жатыр. Сенікі олардың қасында нормально хотя бы. Четкий болды ма? Мынау очки іңді бар ғой. Керек емес саған, бауырым. Міне. Қалай? Әдемі болды ма? Мына аяқтарын істей саламыз енді осылай. Че там? Әдемі болды ма? Финиш. Ал, давай. Сендер қуансаңдар, біз де қуанамыз ғой. Рахмет. Оу, әпке, саламатсыз ба? Так, сіздің шашыңызды төбесін фиолетовый ға бояу керек, қасыңызды қараға бояу керек. Болды, болды, түсінікті. Еще қысқарту керек, да? Мхм. Қазір қысқартып, жақсылап тұрып істеп береміз. Дым уайымдамаңыз. Менің 10 жақ, ойбай, 10 жақ деп қой, 10 жыл стажым бар. Так что дым уайымдамаңыз. Жалпы өзіңіз қаяқтан келдіңіз? А, 2ГИС-тен іздеп келдіңіз ба мені? Сол жақтан келген шығарсыз, иә? Бір әпке сөйлеп қойсаңыз, бір жақсы болушы еді негізінде. Өз өзіммен сөйлесіп, мына жақта уже жынды болып кеттім негізінде ше, шыны керек. Енді не дейміз енді, жарайды. Барбершопта мен де шашымды алған кезде мен де сөйлемей отырамын негізінде. Шашымды қалай алып берсе де, үндемей отырасың ғой енді. Все таки андай шашының бір жерін қатты алып қойса да, неге олай алдың деп те айта алмайсың, үндемей отырасың. Так что түсінемін сізді де, сізді де түсінемін. Мен де кезінде шашымды алдыртқанмын бұрында. Сол кезде не то алып қойса, мен де үндемей отыра беретін едім. Так что барлықтарыңызды түсінемін ғой мен. Так, в общем, қалай, жалпы нормально болды ма? Әдемі болған сияқты да. Так, фиолетовый ға, жоқ, қараға бояп алайық, одан кейін фиолетовый да. Так, мына шашы қоңырлап кетті ғой күнге күйіп. Полный қара қылдырып берейік та. Қарашы, қандай әдемі болып қалды, иә? Шашын, шашының кішкене өңі кіріп, түсі әдемі болып қалды ғой. Так, арты былайынан. Мына көк цвет по-любому кішкене білініп тұр ма все таки да? Отражение сін беріп тұр. Мынаны қараңдаршы, кәдімгі разница қараға қанша боясам да. Так, в общем, төбесін біздер фиолетовый ға бояймыз енді да. Негізі осы көк, көкпен нормальный сияқты еді вроде. Білмеймін, не үшін фиолетовый таңдадым енді. Так, мынау ма? Не, мынау розовый ғой. Міне, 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 фиолетовый. Енді айып етпейсіз енді, сәл төменге түссеңіз. Ойбай, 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 случайно, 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 случайно. Қазір, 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 қазір. Так, не болып кетті мынау? Қазір, қазір жөндеп береміз бәрін жақсылап тұрып. Дым уайымдама, дым уайымдама. Вуаля, көрдің ба, қалай әдемі болып жатыр? Во, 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 мінекей, мінекей, четкий болды да. Че там, қалай, дерзкий болды ма? А, биле, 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 биле. Е, міне, күліп қояды. Ей, жаным, әдемі болды да. Рахмет, рахмет. Сен қуансаң болды әйтеуір. О, 14 звезда, база жоқ. Достар, менің каналымда ешқандай видеоларды жібере алмас үшін подписаться деген кнопканы басуды ұмытпаңыздар және де колокольчик ті қосып қойыңыздар. Сол кезде менде жаңадан видео шыққан кезде сіздерге уведомление келетін болады. Сол кезде менің жаңа видеоларымды үзбей көре алатын боласыздар. Және де менің Рамазан Ромби, Рамазан KZ, Рома KZ, Рамазан Roblox деген каналдарыма тіркелуді ұмытпаңдар. В общем, достар, давайте міндетті түрде лайктарды басып, каналға тіркеліп кетіңіздер.